Батыс Қазақстан облысында 689 сайлау комиссиясы, 504 сайлау учаскесі құрылды. Аймақта 442 мыңнан астам адам дауыс беру құқына ие. Облыстан мәжіліс пен мәслихат депутаттығына 532 кандидат тіркелген. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров сайлау учаскелеріне барып, саяси науқанға дайындық барысымен танысты. Комиссия мүшелерімен кездесіп, олардың сайлау туралы заңнаманы, дауыс беру тәртібін қаншалықты меңгергені тексерілді. Себебі сайлаудың әділ өтеуі үшін комиссия мүшелері заңды жетік білуі керек. Сондықтан оларды оқытуға үлкен мән беріп отырғанын айтты. 19 наурызда болатын осы сайлауымызда парламент мәжілісінің 8-ші шақырылым болатын депутаттарын сайлаймыз. Сонымен қатар республикамызда барлық 223 мәслихаттағы депутаттар бір күнде сайланбақшы. Үлкен жауапкершілік, үлкен қызмет атқару салмағы осы сіздермен бізге түседі.